әр түрлі жастағы көрермендерге арналған. Ассаламу алейкум, ардақты ағайын. Эфирде балалық шаққа саяхат бағдарламасы. Бүгін бізде қонақта Қазақстанның құрметті журналисі, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Нұртілеу Иманғалиұлы. Ассаламу алейкум, аға. Қалыңыз қалай? Аллаға шүкір. Енді сізді сыртыңыздан сізге қарап тамсанамыз, тұрған тұрысыңызға, жүрген жүрісіңізге, киген киіміңізге, айтқан сөздеріңізге, бірақ осындай керемет ағамыз. Қазақстанның қай бұрышында дүниеге келді? Қай ауылда дүниеге келді? Ол ауыл қандай еді? Мен осы Алматы облысының Ақсу ауданының Қарасу деген елді мекенінде өмірге келдім. Ол жайында тіл патша өңірінде көрермендер жақсы біледі ғой деп ойлаймын. Ілияс Жансүгіров өмірге келген өскен жер, Молық Байқұлыш өскен жер, кешегі Маман Тұрысбектердің ауылы, Ақын Сараның ауылы. Біздің Ақсу ауданы егін шаруашылығы емесе, мал шаруашылығы емесе бір елге қажетті өнім өндіретін аудан емес. Онымен біздің ешқайсымыз мақтана алмаймыз. Бірақ бізде тұлғалар көп болған. Ақсу ауданында алғашқы темір жолшы Ақсу ауданының азаматы. Қазақ елінің Ресей Думасының алғашқы депутаты Ақсудың азаматы. Алғашқы қазақ романына бәйге жариялаған Ақсудың азаматы. Алғашқы опера жазған, қазақ операсын жазған Ақсудың азаматы. Үске тіберуге болады. Ондан біз тұлғаларымыз бінен, ақындарымыз бінен, елдің алдында қызмет жасаған және ол қызметі кейін болса да қатты бағаланған азаматтардың туған өңірінде туғанымызды. Мен жиі айтам, жиі мақтанам, соларға лайықты болғым келетінін жасырмай тұғымын. Сондықтан балалық шаққа саяхат дегенде ең алғаш еске түсетін. Адам өзі еліктеуден біреуге осындай болсам екен деуден өмірінде өзгерістерді байқамай қалып деймін. Менде де солай болды ғой деп ойлаймын. Менің алдымда керемет қазақтың маңдай алты жұлдыздары, керемет азаматтары. Ұлтқа сіңірген еңбегім былай қойған кезде сол ауылдың қарияларының өзі, ол кезде ауылдың ақсақалдарының өзінің айтқан шежірелері, әңгімелері құлақты сіңісті болып өсті. Сізде тұлға болып қалыптасу үшін әрине ол балалық шақтан басталады. Әкеміз бен анамыз қандай еді? Оны жаңаға газетке жазылған, телевизияда айтқан шығар, бірақ тағы естіп жатсақ та болатын шығар деп ойлаймыз. Әкеміз қандай еді? Үлкен рахмет, ата-анаң туралы өмір уақиға айтсаң да аздық болуық деймін. Менің балалық шағым туралы айтқаннан гөрі әкешім туралы айтқанды жақсы көретінімді де жасқым білмейді. Менің әкемді, шешемді өзің айтқандай тегін адамдар емес ау деп ойлаймын. Әркім өзінің әкешесін сөйтіп айтуға тиісті ғой. Солай болады да. Шешем 14 құрсақ көтерген, соның өзі айтып жатыр. Мен кенжесім. Әкемнің ең бірінші айтатыным халық ақыны. Қолында домбырасы бар. Өмір бақи өнерді әлпештеп, оған басқа бір биіктен қарағысы келген кісі деп ойлаймын. Ар жағымызда бос болған адамдар бар менің. Әкемнің атасы үш мәрте бос болған кісі. Есімі Мұхаммед Қали. Сондықтан әкемізді Қызылордадағы, қазіргі бүгін Алматыдағы әкем театр Қызылордада болған кезде 29 жылдың басында Жүсіпбек Әлібеков Манарбек Ержановпен бірге театрға әнші ретінде шақырған, әнші ретінде қабылданған, бірақ әкесі Қали Асқар 101-ге келіп өмірден озды, мен сол кісінің қолында өстім. Шалдың баласы деген атым бар болатын мен. Сол кісі жақсының арты жын болады деген сөз бар. Жалғыз ұлына, ол жалғыз. Әләуленіп, сәуленіп қоясын қайтты дегеннен кейін қайтып кеткен. Мен қазір байтұғымын әкеме. Егер сол кезде әкенің тілін бір рет алмағанда, мен мүмкін Қазақстанның халық әртісінің баласы болар едім деп.
Сонда шешем күледі оған. Бәлі, онда сенде жоқ, менде жоқ мұ айтып. Енді, расында таңдай қап тыңдайтын әңгімеген әкем жайында. 14 құрсақ өтеріп, анамыз осы ең кенжес өзіңіз болдыңыз. Енді, сондай жаңағы өзіңіз шалының қолды өсім дейін, сондай ақсақалының көңілін табу. Анандай жаңағы жұбайының көңілін табатын адам, яғни керемет болды анамыз. Ол кісі өте жылдам еді. Ол кісі 2-3 жұмысты қатар істей береді. Қазан жаппай дегеннен болады, сосын табақ апсыретінен болады. Сосын екеуін қатар пісіріп жатып, үйге келген қонақтарды күте салатын, самауырды ретке келтіре беретін, арасында сиырды сау жіберетін, жылдам-жылдам күніне 6-7 рет сауылатын, есіктің алдында 2-3 бие тұратын, оны да сауатын. Сонда неге екенін білмеймін, өйтіп шалдың кенже балалар, немесе шалдың қолында өскен балалар ерке бола өседі дейді. Қақпай ма бетімізден, әлде негізі сол үлкендер жаңа қайта-қайта ұрса бермейді, жұмысқа көп жібермейді. Жаңағы еркелеп әртіс болып, ауырып қалатын кездеріміз болады кейбір кезде мысалы үшін. Сіздің сол кішкентай кезіңізде, өскен кезде, енді кішкентай кезде үлкен бір тентіктік жасап, өкінген кездеріңіз болды ма? Ақсақал ренжіп дегенде. Өкінген кездің екендігін есіме түсіре алмаймын, өтірік айтты деп есептемеңіздер. Мен балалық шағымды бақытты кездер ғой деп ойлаймын. Елдің бәрі сөйтіп айтып ықтимал, бірақ менде бір бүгінгі биіктіктен қарағанда, 66-ның биігінен қарағанда, бүгін елдің көпшілігі айырылып бара жатқан ұлттық мұраның соңғы студенті болуы мүмкін. Ол не? Ол мен соңғылардың біреуі болуы ықтимал. Мына ата институты, әже институтының студентімін. Еврей халқыменен жапон халқында бала 7-8-ге келгенше бетінен қақпайды екен, болмайды, нельзя деген сөз айтпайды екен дегенді жиі естіген шығарсың. Менің ойымша соның барлық негізі біздің қазақ деген ұлы халықта болған. Атасы мен әжесінің қолында өскен алмат, атасы мен әжесі қылмыс жасаған күннің өзінде, қылмыс деген сөзден тартақшаның ішінде айтайын, ақылды бала ғой, өзі қойып кетеді деп ешқашан жазаламайды. Мүмкін сол жазаламағандықтан адамның арғы жағында тормоз болмайды, тоқтамайсың. Менің мінезімнің бірбеткей болуының негізін қалаған сол тәрбие ғой деп ойлаймын өзім кейін. Маған да сол жоқ деген сөз айтылған жоқ, болмайды деген сөз айтылған жоқ. Мен тіпті бірінші класқа барғанда атам жазуды жазып үйретіп қойған соншалықты мектепте бірінші класта әлгі домалақ бір сызық сыздырып жазатын жазуларды көргенде мен мынаны білемін, оқымаймын деп орнымнан тұрып кетедім. Сонда Қайша деген апамыз маған мұғалім болған бірінші кластағы, шалдың баласы бәрін біледі, ештеңе етпейді, бара берсін деп үндемей шығарып салады. Сол ана кісінде жақсылық шығар, бірақ жаңағы шалдың беделі ғой деп ойлаймын. Мен бүгін таңертең анамыз екеуміз әңгімелесіп отырсақ, сол жаңа балалық шақта қазір бағдарламаға барамын деп сөз шай ішіп отырмыз. Сонда ол кісі өзінің балалық шағын есіне алып отыр. Сонда өзінің есінде қалғаны бір соғыс кезінен кейінгі уақыт қой, енді 48 жыл туған анам, сол 5 жасында дейді, сол кезде дейді, екі аяғынан айырылып қалған көрші фронтовиктің үйі бар екен. 5-6 баласы бар жаңағы, асырау оңай емес. Сонда жаңағы мен шешем өзі ерте жетім қалған анасынан, шалдың қолында өскен, нағашылардың қолында. Сонда жаңағы үлкен әжесі күнде таңертең бір неге бір бидон сүт береді екен, ана үйге апар деп. Сол үйге күнде сол апару керек екен. Сол ойнап жүріп ұмытып кетті. Сонан түстен кейін жаңағы әжесі сол үйге барған кезде барса, сөйлесіп отырса, ана кісінің жаңағы сол үйдегі кісінің көңіл күйі жоқ дейді жаңа. Не болды десең, енді осында осындай біз енді мүгедек күйім, бала шаға көп, жағдай жетпей жатыр, бүйтіп жатыр, сүт те жаңа кемеді дегенге келтірген ғой. Сонда жаңағы ұялғаннан әжем келіп, сол менің мамамды шақырып алып 5 жастағы. Сен бір жаңа шіріген жұмыртқа болдың ғой. Мынау берген нәрсенің сен білесің бе неден айырылғаныңды? Сен күндегі несібеңнен айырылып отырсың. Саған мен беріп отқаным, сен оға апарғаның, соларға апарып берген кезде саған Құдай саған жақсылық жасайды деп. Мен түсінбеймін, несібені компьютерден айырылып қалдым ба? 5 жаста ғой енді. Деп сонда сөйтіп тәрбиелейді екен сонда. Анау өзі апарып бермейді. Жаңағы мен айтып отырған әжелер институты деген осы. Иә, сол көрші ғой енді. Апарып берсе де болады ғой өзі, бірақ сол кішкентай баланы жібереді екен. Жетім қыз ғой енді. Сол баяғы апарғаннан аналар рахмет айтқаннан бұған өзіне жақсы болады екен деп. Сіз біздің кезімізде қазір кезде басқа енді қазір мысалы жаңа жұма намаз дейді, намазға көп жығылып үйреніп жаңа тәуба егемендік ел болып жатырмыз.
жаңа өзіңіз айтқандай қылышына қан тамып тұрған кезде сіздің бала шағыңыз өтті. Егер жаңағы біздің кеңес одағының партия дейді, басқа дейді. Тіпті мешіттер жауып тастаған ауылдар болды. Сіздің кезіңізде сол қазақилық ауылда көп болған сияқты ақсақалдар көп болды дейсіз жаңағы. Менің ойымша тіпті басқасын былай қойған кезде осы біз соңғы кездерде тәуелсіздігімізді алғаннан кейін жиі айтып жүрген наурызды тойлау 89 жылы басталды. Оның басағасында Колбиннің тұртысында Мұхтар Шаханов қызмет етті деп жазып мақтан қыламыз. Мен таң қаламын. Өйткені менің ауылымда наурыз деп аталған жоқ ол. Көп көше деп атайды. Көп көше. Тоқтаған жоқ. Біз тойладық. Кәдімгідей елдің үйіне барып, қан үйге барсаң да, көже мүнеге барсаң да жаңағы соғымнан қалған шаруаларын шығарып, ұзын сараларын асып, елді қонақ қылып, ән салдырып, билетіп балаларға. Батырлар жүрген кім ұзақ айтады, соларға бәйге беріп жүреді. Сондықтан біздің кеңестік жүйенің бір соншама бір сұмдығын көрдім дей алмаймын мен. Керісінше, біздің аяғымызды тартқанымыз мұғалім келе жатыр десе, ойнап атқан асығымызды тастап қашатығымыз. Ол болды. Біз асық ойнадық, бізді ләңгі тептік. Жұмаш деген мектептің директоры болды, Ақымбеков ағамыз. Мектептегі мың баланың әке шешесінің үйіндегі малының түсін жиын білетін. Сонда адамдар болды расында да. Ол кісі соңғы хабарларды естіп, тыңдап, оқып, мектепте тарихшы, тарихтан сабақ берген кезде міндетті түрде жаңалық айтатын кісі еді. Және оны мектептің өмірімен байланыстырады ғой. Есіңде көп дүние қалатындай шаруа жасады деп ойлаймын. Сол кісі жоғары класта оқып жүрген кезімізде бізді кешкі сеансқа, киноға рұқсат етпейді ғой. Біз ұрлап баратығымыз, ұрланып. Сон мектепті, мысалы мен 10 класта оқып жүргенде, былтыр 10 класта оқыған менен бір-ақ жас үлкен бала қалтасына қолын салып, құлыптың алдында жүреді ғой. Сон біз жылдың-жылдың етіп, жаңа қараңғы жағынан келіп, аналардың біреуін даусыңды естіп қоймасын, ана жақтан мұғалім берсе, деп сұраймыз ғой. Кім бар деп сұраймыз. Сонда ана қолдары бүйтеді ғой. Жұмаш деп. Өздерінің фантазиясын айтып. Мектептің директоры ғой, Жұмаш деген. Жұмашты көрсетеді ғой. Мен осындай жарлармен өмір сүрдік біз. Сондықтан бір кеңестік жүйенің бір қатыгездіктері жайында, бірдеңе жайында қазір біреулер әңгіме айтып отырса, мен түсінбеймін. Мен ол есімде болғаны жаңағы 100-ден асқан менің Ұлмырза деген үлкен әжем болды. Сол кісі ораза ұстайды ғой. Біз енді кішкентай кезіміз. Сонда жаңғыз өзі ұстайды. Намаз оқитын кісі болатын ауылда. Басқа ақсақалдар ұстаған шығар, мен білмеймін, бірақ кішкентай кезім. Сонда жаздың күні терезені қараңғылап тастап, кешке таман жаңғыз өзі тамақ ішіп отырады сол кісі. Енді таңертең ішпейді, біз өзіміз сағат 11-де тұрамыз жаңағы баламыз ғой, жаңағы бетіміз деп тұрамыз, шал келіп жаңағы апамыз келіп, тамағын бауырсағымыз алдымызда, ішкеніміз алдымызда, ішпеген артымызда. Сонда мен таңғалатұғым, неғып бұл кісі бізбен бірге тамақ ішпейді деп. Сол маған тиістің деме дейді, маған шал айтады, мен бұны деме оған, барма ол жаққа дейді. Кемпір ол, 90 келген кемпір алжыған, не қыласың оны дейді. Сон кейін барып, ол кісі мен 7-ші класта жүрген кезде қайтыс болып кетті. Кейін барып соны ойлап отырып шешемнен сұрасам, ол ораза ұстайтын сол кезде. Біз тамағын беретінбіз, ауыз ашарын жасап береміз. Ішкім сонда бір қорқыныш болды ма біздің ауылда, бір сондай нәрсе болды енді. Мүмкін, өйткені есім кірген кезде ауылда өмірден озған кісілерді апарып жерлейтін бес жігіттердің қазір де бар. Зират бар, сол зиратта парткомның хатшылары, партияға мүшесі болып жүрген адамдар, Құран оқи бастаған кезде бүлік шығып кететін. Ол менің есімде бар. Бірақ ол кезде мен бергенім жоқ оған. Солай дұрыс екен деп ойлайтын ғой. Аға, мынау бір үлкен жиналыста сіз кіріп келдіңіз. Соны біз шетте балалар тұрғанбыз, сонымен айттым, көкем киімін қарашы дедім, қалай киінеді дедім, соны бір жігіттер айтты, о, сері ғой ол кісі дейді. Сіздің киген киіміңіз ерекше өмірде жүрген кезде, иә, өзіңіздің стиліңіз бар, сондай бір көзге түсіп тұрады. Сол кішкентай кезден сондай киіндіңіз ау деймін негізі. Өзі солай болуы мүмкін. Ерекше киімдер іздеп жаңағы. Солай болуы мүмкін. Менің әпкелерім Алматыда оқыды,
Сонын Алматыдан маған ақсақалдың қолында өскеннен ба, ең кенжелер болғаннан кейін ба, Алматыдан сол әкелген киімдерінің барлығы модный болды ғой деп ойлаймын. Кейін таман Расклёш деген шыққан кезде мен жігіт тоқ қалған кезім еді. Ол кезде уже 8-9 класс оқып қалады, оқитын кезім екен, жетім екен. Ауылға Расклёшті алғаш киіп келген мен болдым, өйткені маған әпкелерім алып келеді. Одан кейін Алматыға келіп барған кезде міндетті түрде бір модный киім киіп барамын. Шүкір туфли, мына біздің барахолка ол кезде қаскелеңде болды. Сол жерде қаскелеңнің бір абуыны аяқ киім фабрикасы болды. Сол жерде заказбен тігетұғын. 25 сом тұратұғын. Сосын кейін жарасымды киім дегенде сол әпкелерім үйретті деп ойлаймын. Киім мәдениеті дегенде қыздар енді жақсы біледі ғой. Студент қыздар, менің ойымша. Соның біреуі қазір өмірде бар. 80-ге жақындап қалған жасы бар. Жаңа 14-тен сол екеуміз ғана қалдықпыз. Мен шалдың қолында өскеннің пайдасы ғой деп ойлаймын. Кейін ауылға келгеннен кейін шал енді жұмысты өткізіп ауылға келді. Сонда ауылға әкешімізбен бірге тұрдық. Ақсақал, әжем, әкем, шешем, жаңағы балалардың бірталайы, студенттері жұмыс істеп үйленгендер бөлек тұрғанменен біз бәріміз бір үйде тұрдық. Қоржын үй деп аталатын үй болатын кішкентай ғана. Төбесінде лай салатұғымыз. Әрбір күзде лай саламыз. Сонан кейін тамам мен 8-9 класс оқыған кезде қалаға келіп, спортпен келіп жүріп, көріп, қарағаз жайып, қарағаздың үстіне лай салып, көзімізді ашып, көзімізді өтпей, әйтпесе тамшы өтетін бәрібір. Сондай сөйтіп, тұрмысы жақсы. Есіктің алдында 1 гектарға жуық жоңышқа болды. Агородымызды, менің әжем агородты енді бақшаны, бабын жақсы білетін кісі болды, неге екенін білмеймін. Біздің ауылда 6-7 немістер болды, 5-6 орыс болды. Олардың бәрі қазақша сөйлейтін, балалар қазақша оқиды ғой. Рихард деген трактористет, сол Имаш, менің әкемді Иманға дейді Имаш дейді, Имаш, соғым сойып едім, соғым басына шақырып келдім. Менің 20 жылдан асып кетті, шошқа ұстамаймын, біздің үйге келіп дәм татасың деп жүретін есімде. Сондай адамдардың қазақша сөйлегендердің ортасында жүріп, орыс тілінің проблемасын мен Алматыға келгенде 9-шы класстан кейін 2-ші вокзалдан түсіп, Мира мен Құрманғазыда әпкеммен жездем тұрады. Сол жерге таксимен барасың деген таксиге отырғанда таксиске орыс тілінде қай көшемен қай көшемен қиылысында баратынды айта алмай келген қазақ. 9-шы класстан кейін. Енді бүгін енді орыс тілінде лекция оқып жүрмін десем де жарасады ғой енді. Иә. Жарасады, оқып жүрмін рас қой адамында. Сондай қазақи ауылда өстік. Қазақи ауыл болғанда май тамған ел ғой. Елдің арасындағы мен замок дегенді 10-шы класта білдім. Замок деген болатын? Иә. Құлпы дегеннің болатын? Ашық тұрады ғой. Ашық тұратын бәрі. Сым темірімен бүйтіп, жіппенен байлай салса, үйде жоқ екен ғой деп кете беретін ел. Сондай еркін өстік, еркін елде, еркін тұрмыста. Енді мынау сіздің өмірбаяныңызды біз бұл 20 минут жарты сағатқа сидыра алмаймыз әрине. Балалық шақта жаңағы кеш батырып таң атырғанға дейін айтуға болады. Бірақ бәрі жоғы бізге беретін бір 30-ақ минут уақыт. Сондықтан да аға. Дастарханның басынан тоймай түрегелген пайдалырақ дейді. Сондықтан да сіздің осы келгеніңізге мың да бір рахмет. Алла разы болсын. Барды бар, жоқты жоқ деп айтатын журналист ағаларымдар, сіз шындықты айтатын Алла берекеңізді беріп, анау немереңіздің алдында еркелеп шөберені көріп, анда-санда бізге келіп тұрыңыз осылай. Сізге келгеніңізге мың да бір рахмет. Аман есен болыңыз аға. Рахмет. Ал енді құрметті көрермен қауым, балалық шаққа саяхатты бізбен бірге саяхат жасаған үлкен ағамыз, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, Қазақстанның құрметті журналисі Нұртілеу Иманғалиұлы ағамыз. Аман есен болыңыз. Сіздер де аман есен болыңыздар ағайын. Қош сау болыңыздар.